ел президенті, үкімет басшыларына осы мәселе бойынша тез арада оң шешім шығаруға көмегіңізді сұраймыз. Талаптарымыз орындалмаса, ерулік тоқтамай жалғасатынын ескертеміз. Болайын жігіттер! Жаңаөзендегі кезбей мекемесіндегі жұмысшылар ереуілі 30 маусымда басталған. Еңбек жағдайын жақсартып, жалақы көтеруді талап еткен жұмысшылар ереуілі түнде де тарқамады. Планды орындаймыз, 700 сағат, 800 сағат өскәлінемен жұмыс жасаймыз, бірақ анаққа көрсетіп отырған қолы ақылатымызды ала алмаймыз. Вахтовый метод бар, жататын жер жоқ, условия жоқ. Условия. Мына мен жерде бір жерлерді жалдаймыз, ақша өз ақшамызға. Кешке келеміз, тамақ пісіреміз. Бізде бастық бар жатыр өздерді. Бізде ең келесі. Ешқандай ақша төленбейді. Құсының астында жүріп, күннің астында да ешқандай ақша төленіп отқан жоқ. Зәбіредіңіз. Мына төрт оклад ондай дым алмаймыз. Бізде алғымыз келеді. Жалақы. Қажеттердің жалақысы өтейсіз. Құсының ойына ақшалары осынсын. Емделгісі келеді. Шипажайға барғысы келеді бұл жігіттерді де. Барайын десе қалтасы көтермей қалады. Кезбей мекемесіне хабарласу қиын. Азаттық тілшісі қайта-қайта қоңырау шалып, сөйлесе алмады. Ал ереуілдеушілер ортасына бүгін келген облыс әкімі шешілмейтін дау жоқ дейді. Басқада мемлекет орнынан қосылған азаматтар бар. Қазір сол комиссиямен отырып бірге жұмыс жасаймыз. Сосын қандай шешімге келеміз, сіздерге шығып, сосын хабарлаймыз. Жаңаөзендегі ахуалды Астанада бақылап отыр. Еңбек министрлігі арнайы комиссия құрылған, жұмысшылар мен жұмыс беруші арасында келіссөз жүріп жатқан, нәтижесі әлі анық емес екенін айтты. Дәл осында кезбе, жаңағы басқа да кәсіпорындар қазір министрліктің нақты бақылауында тұр, жіті бақылауында. Енді осы еңбек төрелігі жаңағы нәтижесі бітпегенше біз енді осындай күтеміз. Ол жаңа еңбек кодексінің талаптарына сәйкес қандай мәселе қаралатын. Мұнай ұңғымаларын жөндейтін кезбей мекемесі Жаңаөзенде орналасқан. Онда 1200 адам еңбек етеді. Ол Жаңаөзендегі ең ірі мұнай компаниясы Өзен Мұнайгазға мердігерлік қызмет көрсетеді. Сания Штойкен, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.